Оңтүстік Қазақстан облысында 8 жылға сотталған Әлима Үсенованың артында 5 бірдей баласы қалды. Өзін қорғамақ болып, ішімдік ішкен күйеуіне пышақ сермеген көпбалалы анаға сот осындай қатаң үкім шығарған. Әлеуметтік желілерде жазаға қатысты пікір білдірушілердің легі толастайтын емес, әсіресе әйелге жан ашыған пікірлер жағы басым. Оңтүстік Қазақстан облыстық қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық мамандандырылған соты күйеуінің жүрек тұсына пышақ сұғып өлтірген 29 жастағы 5 баланың анасын 8 жылға бас бостандығынан айыруға үкім шығарды. Мас ерінен қорғанған анаға қатысты жазаны тым ауыр деушілер әлеуметтік желіде пікірлерін жарыса жазуда. Көпшілік істің қайта қаралғаны жөн деп есептейді. Сот әділдікпен шешу керек. Бес баланың обалына қалмаңдар. Шешесі болмаса олар кімге керек? Осы жынды судың кесірінен талай еркек не істеп, не қойғанын білмейді. Нәзік әйел жанды ұрып-соғып, қыз баланы зорлап жатады. Босатылсын Әлима, балаларын тәрбиелесін. Педофилдер, машинамен адам өлтірген байлар, миллиондап пара алғандар босап шығады да, өзін қорғаған жазықсыз әйелге 8 жылдық қалай үй алмай берді екен. Көлікпен адамды қаққан Үсеновті босатады да, ал өзін өзі қорғаған жанды қамайды. Сонда енді қорғануға да болмайтын болды ғой. Шартты жаза болса да болар еді. Әйелді ақтау керек, бес баланы тірі жетім қылмай. Әдейі өлтірген жоқ, қорғанам деп абайсызда өлтіріп алды ғой. Істі қайта қарауды сұрау керек көпшілік болып. Жаңа жылдық кеште қонақтарды күтумен болған ерлі-зайыпты арасында бәрі тарқаған уақытта кикілжің туындаған. Осы кезде бес баланың анасы Әлима Үсеноваға мас болған ері күш көрсете бастаған. Сөзінше соққыдан қорғанып, қорлыққа шыдамаған ол күйеуіне пышақ сілтеген. Азамат оқиға орнында қайтыс болып, бес баланың анасына 4 айдан соң қатаң үкім оқылған. Жазаны түзеу колониясының жалпы режимінде өтеу берілсін. Жазаны өтеу мерзімі 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап есептелсін. Оған қатысты таңдалып алынған бұлтартпау шарасы бұрынғысынша күзетпен ұстауда қалдырылсын. Ал сотталған Алиманың 5 баласының бірі әлі емізулі нәресте екен. Ал үлкені болса, небәрі 8 жаста. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Оңтүстік Қазақстан облысы.